Ассалауму алейкум, қазақ елі, армысыздар. Арнама қош келдіңіздер. Демалыстық сенбілік көңілгімен бүгінгі видеомызды бастаймыз. Әдеттегідей видеомды бастамай жатып, сіздерден каналыма тіркеліп, лайк басып, достарыңызға таратып жіберулеріңізді сұраймыз. Соңғы кезде белсенділік өте түсіп кетті. Челси аккаунтын дамыту жайлы видеомды енді түсірмеймін деп шештім. Ол видеода белсенділік өте төмен болды, сол себеп түсірмейтін болдым. Бүгін енді көпшіліктің сұрауы бойынша, көпшілік өтінген екен, аккаунтыма обзор түсіремін. Сіздерге жақсы көрім тілеймін. Олай болса, кеттік. Ең алдымен достар, мен командамның рейтингін көрсетейін сіздерге. 93.8 мен командамның рейтингі. 107 алтын, 14 күміс, 10 қола жеңіп алған екен. Және де 2.121.000 қылпы бар менде онлайн матчтарда. Бұл мой клубқа кіретін болсақ, мына жерде обзор болса, мен бұл жерде көп танытпаймын. Тек тренировканы 3-ші уровеньға дейін, 3-ші деңгейге дейін көтергем. Сосын размещение деген, яғни құрамыңдағы көп ойыншылар сыйу үшін, құрамын көп үлкейту үшін құртылады. Бұл сонда 3-ші деңгейге дейін ғана көтергем, қалғанына көтерген жоқ болатығымын. Және де стадионым 92 мың адам сияды, Камп Ноудкі сияқты, бұл максимум 92 мың. 52 монета скидкаға береді. Құрамыма келетін болсақ, бұл жерде Неймар, Роналду, Салах, Тиаго, Фабиньо, Дибала сияқты мықты ойыншылар бар. Мына жерде Варан мен Кулибалиді дамытып жатырмын. Сонымен қатар Де Брюйне, Месси, Мане, Гюндоган, Матип, Диас, Мбаппе, Канте, Холланд, Каутиньо, Жота, Хакими сияқты ойыншылар бар. Негізі мен бұл Ливерпуль жинаған аккаунтым болатұғын. Негізі бұл толықтай Ливерпульдің ойыншылары бар менде қазір. Бірақ маңы кетіп қалды енді. Кетіп қалса да ол Ливерпуль үшін көп еңбек сіңірген ойыншы болып саналады. Онымен қатар маңы келесі Премьер-лигада болмайды. Сол себепті алып үлгеріп қалыңыздар. Менің осындай Ливерпульдің составы мен жинаған. Осы бұл жерде басқа көрсететін енді. Мұнда көп ойнап жатқан жоқпын, уақыт жоқ менде. Бәрін ойнап, күнде квест өтіп отыратын. Бәрін өтіп жатқан жоқпын мен. Сонымен қатар енді мен көбінде осы 3 күнде бір кіріп, осы турнирларды ойнайым болды. Нелерді ойыншылардың рейтингін көтеретін наградан ұтып аламын. Болды, басқа ештеңе істемеймін мен. Премьер-лигаға көп кіріп жүргенде жоқпын. Ал енді ең бастысы бұл рекорды. Карьерада 707 матч ойнап, 598 жеңіс, 27 тең ойын, 86 жеңіліс. 86 жеңіліс дегенде көбісінде кейбір матчтарға мен кірмей, андай отказ бере салып, технический поражение бере салып, солай-солай болған ғой, бұлай таза жеңілгендер емес. 86 матч. 1926 гол салыппын, 480 гол жіберіп алыппын, 409 матч құрғақ өткізіппін. Сонымен қатар 260 сары қағаз, 50 қызыл қағаз. Ең крупный, яғни жеңісіміз, ең үлкен жеңісіміз ол Кальяри 9-0-мен жеңіппіз. Енді басқа онлайн матчтарды көріп тұрғандарыңыздай, 3139 матч ойнағам. Яғни мен онлайн матч қана ойнаймын, көбісінде карьера ойнай бермеймін. 1607 жеңіс, 101 тең ойын, 1431 жеңіліс. 5594 гол салыппын, 5038 гол жіберіп алыппын. 1137 матч құрғақ өткізіппін. Сонымен қатар 191 сары қағаз, 37 қызыл қағаз. Ең үлкен жеңіс 10-0. Онлайн матчта 10-0-мен жеңсең бітті. Ол уже автоматты түрде сен шығарып жібереді, ары қарай ойнатпайды. Ең үлкен жеңілісім ол 4-0 екен. Енді жолдастық матчтармен көп ойнамаймын, достарыммен де көп ойнамаймын негізі.
Ал ойыншылардың жеке рекордтарына келсек, ең көп матчқа шыққан ойыншы ол Виржил ван Дейк, міне 3000 матчқа таяқтапты. Ең көп гол соққан Криштиану Роналду 1314, ең көп голдық пас берген Мухаммед Салах 629. Бір сезонда ең көп гол соққан ол Роналду 56 гол. Ең көп голдық пас берген 21 Лионель Мессидікі бір сезонда. Бір ойында ең көп гол соққан ол Роналду менде. Бір матчта 10 гол соған. Ең көп голдық пас ол Луис Диастыкен бір матчта 6. 10 негізі. Рекорд жаңартуға болады, туған көп ойнау жүрген жоқпын. Ең тез гол ол Килиан Мбаппеде. Көпшілігіңіз таңғалып отқан шығарсыздар. Ең жылдам хет-трик Луис Диас 1 минутта. Оның скриншоты бар, қазір экрандарыңызда көрсетемін. Мен экрандарыңызда көріп отырғандай, мен 90-шы минуттан бастап гол салғам. Сол себепті менде 1 минут қана деп саналып тұр. Одан кейін ең алыстан гол соққан, дальнидан, ең дальнидан гол соққан Криштиану Роналду екен. 85 метрден соққан. Енді ең қымбат ойыншы ол Криштиану Роналду. Сонымен қатар ең көп сарға қағаз алған ойыншы Виржил ван Дейк. Және де қызыл қағаз ең көп алғанда Виржил ван Дейк екен. Бұл жерден де көрсететін особо қызық ештеңе жоқ деп ойлаймын. Бұл жерде менің құрамамда ойнаған ойыншылардың бәрінің тізімі тұр. Кім қанша матч ойнаған, бәрі сатып алған ойыншылардың тізімдері. Осы міне. Ал призларға келетін болсақ, Кубок мирового вызова дегенді 17 рет жеңіп алыппын. Дивизион академиде 2 рет ойнағам. Любительский дивизионда 2 рет жеңіп алыппын. Дивизион 4, дивизион 3, дивизион 2, дивизион 1. Бұна білмеймін, элитный дивизион жеңбеппін, есімде жоқ қалай болған ол. Легендарный дивизион 11 рет жеңіппін. Сосын осында енді международный кубок 8 рет, бронзовый кубокты 4 рет, серебряный кубокты 2 рет, золотой кубокты 2 рет, бриллиантовыйды 9 рет жеңіппін. Осы басқа көрсете қоятындай аккаунтымда қызық ештеңе жоқ деп ойлаймын енді. Осы обзор көпсі сұраған екен, обзор түсіріп жіберші деп. Осылай достар, енді қолдау жақсы болса базар жоқ видео түсіріп тұратын боламын. Енді қазіргі кезде мүлдем алғашқыдай емес, белсенділік түсіп кетті. Просмотрлар вообще жинамайды, лайк вообще жинамайды, подписчиктердің саны да көбеймейді. Сол себептен де бір жағынан сабақ бар дегендей видео түсіретін уақыт болмай жатыр. Сіздерден кешірім сұраймын. Сау саламатта болыңыздар достар.